Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді, жұп-жұмсақ түрік сметін дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен таза ыдысымызға жылы су, тұз, қант және де ашытқы салып, барлығын қасықпен араластырамыз. Араластырып болған соң алдын ала електен өткізілген ұнымызды қосып қамырлаймыз. Біздің қамырымыз жұмсақ және де қолға жабыспайтын болып шығады. Ең соңында үстіне сұйық майды құйып, тағы да кішкене илейміз. Қамырымызды илеп болған соң жылы жерге бетін жауып, көтерілгенше қалдырамыз. Жарты сағатта менің қамырым осылай көтеріліп, ашыды. Енді осы қамырды теңдей 8 бөлікке бөлеміз. Таразыға қойып, өлшеп, барлығын бірдей етіп бөліп алсаңыздар болады, немесе көз мөлшерімен бөліп домалақтайтын боламыз. Енді видеода көрсетілгендей әрбір бөлігін алып, осылай лағман созған тәріздес етіп созамыз. Созып дайындаған қамырымызды осылай бүктейміз және де булочка тәріздес етіп, бірінің үстіне бірін қойып ораймыз. Содан соң осылай екі басын біріктіреміз. Сонда бізде осындай домалақ форма пайда болады. Қалған бөліктерінде дәл осылай созып орап шығамыз. Егер сметтің үлкен болғанын қаласаңыз, ұзынырақ етіп орайтын боламыз, сонда біздің сметтеріміз үлкен болып шығады. 100 мл суға бір ас қасық балымызды салып, араластырып дайындап қоямыз. Және де жанына күнжутты осылай дайындап қоямыз. Енді сметтерімізді 10-15 минутқа көтерілгенше бетін жауып қойып қоямыз. Міне біздің сметтеріміз көтеріліп дайын болды. Енді жаңа бал қосылған суға батырып аламыз да, содан соң күнжутқа батырып, қайтадан противеньге орналастырамыз. Барлық сметтерімізді ең бірінші суға, содан соң күнжутқа батырып, қайтадан противеньге орналастырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, үй жағдайында үйде бар заттармен ғана жасалады. Жасалу жолы да өте оңай. Сіздерге де міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Сметтерімізді пешке салмай жатып, осылай бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Сонда біздің сметтеріміз жылтырап, әдемі болып шығатын болады. Алдын ала қызып тұрған пеште 200 градуста қызарғанша пісіріп аламыз. Осымен біздің өте дәмді түрік сметтері дайын болды. Өте оңай жолмен жасалады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет.